қазақстан республикасы парламентінде павлодар әуежайына қаныш имантайұлы сәтбаев есімін беру мәселесі көтерілді ертіс баян сенатқа сайланған алтынбек нұқылы жалпы отырыста үкімет басшысына дәл осындай сауал жолдады қазақстан ғылымының дамуы қаныш сәтбаевтың есімімен тікелей байланысты алғаш рет ғылым академиясын құрып іргелі зерттеу институттарының қарқынды жұмысына негіз салды қазақ даласының кен байлықтарын игеру жұмыстарына бас болды көптеген кен орындарын ашты ғұламаның басшылығымен кен байлығы бар қазбалардың металлогендік болжау картасы жасалынып қана қоймай сол арқылы осы күнге дейін пайдалы қазбаның жаңа көздері ашылып отыр ғалымдардың есептеуі бойынша тек бір ғана жезғызған ұлытау аймағы мыс кенінен екі миллиард доллардың қазынасын берген қаныштай мәңгі асылымыз қалдырған орасан зор сарқылмас байлықтың бұл бір ғана парасы сонымен қатар қаныш сәтпаев ерісі қарағанды су арнасын салу арқылы ел экономикасының ауыл шаруашылығының гүлденуіне атсалысты қураған далаға тіршілік нәрін беріп тұтас елді мекендер мен қалалардың өмірін сақтап қалды келер жылы академиктің туғанына жүз жиырма бес жыл алтынбек нұқұлы мерейлі датаны атап өтуге қатысты бір топ депутаттар атынан бірқатар ұсыныстарын білдірді бірінші қазақ халқының біртуар перзентіне лайықты құрмет көрсету және қисапсыз ұшан теңіз кеңіне кеңінен насихаттау мақсатымен астана қаласында сәтбаевтану орталығын ашу екінші туған елі павлодар қаласының аэропортына академик қаныш сәтбаев есімін беру үшінші алғашқы академиктің он томдық толық жинағы мен бес томдық академиялық шығармалар жинағын дайындау және энциклопедиясын толықтырып жаңадан екі тілде шығару бұдан бөлек ғұлама еңбегінің өмірінен сыр шертетін толық метражды фильм түсіру қайраткерге арналған музейлерді заманауи қалыпқа келтіру сияқты ұсыныстар да айтылды кіндік қаны тамған жерде мемориалды кешен тұрғызу сияқты бастамалар да бар жанасыл серікбол ертіс ақпарат